Бүгін міне оразаның кезінде ифтар, ауызашар берейін деп ойладық. Міне көріңіз, дастархан қандай жасап қойдым. Мына бауырсағымды да жасадым. Мынау самсамды да жасадым. Мынау кешегі жасаған тосабым. Мынау салат. Мына салаттың түр-түрі. Мына жерде салат. Мына сондықтан дастархан жақсы болды деп ойлаймын. Енді қазіп жүрге беш бармақ келеді. Адамдарым келгесін беш бармақ. Әркес беш бармақты жасай беріп, енді осы жолы түрлендіріп жасағым кеп тұр. Енді мына беш бармақты екі қазанға бірінші етті жақсылап пісіріп алдым да, қойдың еті, жылқының еті, сиырдың еті бәрін араластырып, 2 сағаттай қайнатып алдым да, енді мына қазанда қуырып отырмын. Енді беш бармақтың үстіне осы қордағымды беремін. Қазым бөлек тұр. Мына қуырылған картобым бөлек тұр. Қазір ол қуырылған картопты еттің үстіне, қордақтың үстіне саламын. Ауыз ашайын деп атқанда светіміз өшіп қалды. Сонда да біз түсіріп отырмыз. Міне көріңіз. Ана қамырдың үстіне чай беш бармақ қылмай, қуырдақ етіп әдемілеп, мына әдемі қуырдағым үстіне қазы қартасы бар, бәрін әдемілеп салдым. Қазір дастарханға барамыз.